сұлулық, сүйкімділік, қылықтылық. Я, осы қасиеттердің бәрін бір бойына жинаған балғындар бүгін өзара бақ сынайды. Қатысушылар еліміздің әр түкпірінен келген. Біз Астана ханшайымы 2024 байқауындамыз. Қанша уақыт кетті дайындыққа? Өте көп. Бір ай кетті. Кішкене уайымдап тұрған сияқтысыз, иә? Иә, өте уайымдап тұрмын. Бүгін қандай өнер көрсетесің? Бүгін өте жақсы, әдемі дайындық көрсетемін. Бүгін не істейсің? Билейсің ба, ән айтасың ба? Ән айтамын. Қандай ән айтасың? Әші-әші дайын, еркелік қарайын. Сен жүрсен ұртада, вақыт мен сен айын. Әші-әші дайын, еркелік қарайын. Сен жүрсен ұртада, вақыт мен сен айын. Бүгінгі Астана ханшайым байқауы елімізде тұңғыш рет өткізіліп жатыр екен. Осыған әділқазы ретінде келдім. Әрине қыздарымыздың өнердегі, тілдегі, ұлтжандылығын, барлық жан-жақтылығы екендігін тексереміз. Қыздар енді жүзден жүріп мыңнан тұлпар дейміз ғой. Қыздардың бәрін түріне, фотосына қарасам, мына жерде керемет, бірінен бірі өткен, өзі сұлу, нағыз қазақ қыздары екен. Қызыңызды қанша уақыт дайындадыңыз бұл байқауға? Көп уақыт дайындаған жоқпын, себебі менің қызым өзі көптеген концерттерге, өнер жолында жүрген бала болған соң көп уақыт кеткен жоқ. Бүгін 42 қыз қатысып жатыр байқауға. Соның ішінде ең кішкентай қыздардың қатарында, иә? Иә. Иә, жасы 7-де. Мен бүгін концертте жүріп үйренемін. Жүресің, иә? Дефиле көрсетесің, иә? Аха. Қыздарға сәттілік тілеп қойшы камераға. Қыздарға сәттілік. Астана ханшайымы!